Шопан ата жерасты мешіті Маңғыстау облысындағы қасиетті жерлердің бірі. Жаңаөзен қаласынан 60 шақырым жерде орналасқан. Мешіт 12-ші ғасырдың соңы мен 13-ші ғасырдың басында салынған. Мешіт Жартас сілемінде орналасқан және ол жерде 12 бөлме бар. Шопан ата әйгілі Қожа Ахмет Яссауидің шәкірті болған. Аңыз бойынша Шопан ата бұл жерден ұстазының жебесін тапқан. Сондықтан дәл осы жерде мешіт салдырған. Осы маңайда жерге шаншылған асатаяқтан ағаш өсіп, бүгінде оның жасы 8 жылдан асқан.